Зияткер ұрпақ жобасы аясында екі дүркін әлем чемпионы Атланта олимпиадасының алтын медаль иегері Қазақстанның еңбегі сіңген спорт шебері жаттықтырушысы Юрий Мельниченко Родина ауылдық мектебінің оқушыларымен кездесті. Таңқты балуан балаларға спортпен шұғылданудың салауатты өмір салтын ұстанудың маңызы жайлы айтып берді. Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысы қолға алған бұл жоба аясында өзге де кездесулер жоспарланған. Сондай-ақ халық мұғалімдері еріктілері қозғалысын құрып ауыл мектептерінде тегін курс сабақтарын өткізеді.